Елімізде 2018-2021 жылдарға арналған сот жүйесінің ақпараттық коммуникациялық технологияларының стратегиясы қабылданады. Бұл туралы жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми жеткізді. Шымкентте Өзбекстан Республикасының жоғарғы сотының төрағасы Козынжан Камиловпен кездескен ол, екі ел арасындағы сот жүйесінің маңыздылығына тоқталды. Тараптар қазақ-өзбек сот органдарының қарым-қатынасының басты бағыттарын айқындап, ынтымақтастық туралы меморандумға келу жайын айтты. Қайрат Мәми Өзбекстандық әріптесіне елбасы бастамашы болған ұлт жоспары шеңберінде сот реформасының негізгі жетістіктерін баяндады. Бітімгерлік процедуралар мен медиацияны енгізудің қазақстандық үлгісін айтып берді. Айта кетейік, қазір еліміз электрондық сот төрелігін жүзеге асыруға ерекше көңіл бөлуде.